Assalamu alaikum dostlar, sizlerle birlikte Oldu Abi Business kanalı. Bugün biz deyitin, tak, bugün Akpan'ın 10, bugün Akpan'ın 14'e biz deyitin, Kazı Jumurtkası'nın inkubatorga bir saldık. Şimdi 14 gün bol. Şimdi o sığın aralığında tavuktuğun jumurtkasının kasına koşu veremiz. Sol kese bəri mənim, o sığ gün no, bas atkan aydardınkı, no inkubatordukı. Baş hatna oq yazılıp tur. Plus-minus 2 gün, 1 gün bolar tek ana aralıqta. Bu nende taqıtqa saat salatın bolamız ekvatora. No bizin ade kistever. Kistena japsır qoyğan. No deyitin, inkubasiyanın 3 periodu bat. То есть 4 периоды бат. Мына 1-ci gün 3-ci gün aralığı, 4-ci gün 12-ci aralığı degen sıyaqtı qo. 1-ci gün 3-ci gün aralığında qazın jumurtqasının inkubatorunda 37.8 bir ayında, точно 37.8 емес, енді 37-де аралығында болу керек қой. Мынан бәрі сол 37 аралығында болған негізі қарап керек емес. Мына влажность 1-ші мен 3-ші күн 63 дейді. Бұған негізі қарап керек емес. Бұған енді басында кішкене көптеу болған жақсы, чем соңына қарағанда. Сосын айналдыруды бізде дейтін 4-ші күннен бастап, 4-ші күннен бастаймыз айналдыруды. 4 рет, бір күнде 4 рет айналдырамыз. Yani x sanda 0 0 x sap qoydun son üçün bir gün x turat bir gün ne turat degen sıyaqtı. No jeldetu bir günde 5 minutqa 4-ci gün 12-ci gün aralığında bir let 5 minut qana jeldetip alamız. İnkubatorda öşürüp tavuqtı kire osında biraq kichkine özgeşelik. İnkubatordun özüne kiretin bolsaq, qazir bär jaqsı. Mına vlajnost endi kichkine aldı, vlajnostta мен варнысты мындан қараймыз, бірақ бұнда енді қайсы екенін түсінбедім өзі үшін адай. Екі не бар, мынау өзгермейді, то үшін осы сияқты варнысты 36-да, 36% көрсетіп тұр. Крокодилде дәрі қолданған жоқпыз, қолданатын бізде аккумулятор жоқ, бөлім. Мына автопаратты алып тастадық біз, өйткен дейтін. Тауықтықын салдық. Сосын мына қаздыкін бізде кейбір жұмыртқалар үлкендеу болды, сосын андай арасына қыстырып қалды, барлық сетканы көтеріп жүреді сол кезде, вообщем. Құп бөзет айналмай қалады. Так, инкубатордың өзін ашып көрсең, ішінде не бар екен? Не бар екен бәрі біледі ішінде, өйткені инкубатор конечно жұмыртқа болады ішінде. Ар жағында 20-ге тек 2 жұмыртқа жетпей тұр. Мына жақта енді білмеймін, санаған жоқпын бұл жақта. Жалпы есімдет, мына жақта бүгін салдық. Міне бүгін осы тауықтың жұмыртқасын бүгіннен бастап Авас көрсап, ішіндегі балапанның қандай болатынын, шыққанға дейін қандай болатынын қысқаша түсіріп шығарамын, бірақ ол бүгін шықпайды, 21 күннен кейін шығады. Міне қазір барлығы екі шықты тұр, бұлардың бәрін қолмен айналдырамыз. Тауықтыкін пока айналдырмаймыз. Ертең шамалы бір аптадан кейін бастап айналдырамыз. Міне желдеткіш 2 вентилятор нормально істеп тұр, ішінде светі бар, бәрі жақсы. Но бізде жаңадан жиналып жатқан жұмыртқалар. Бұны ертең бізде бір тағы бір сұр қаз басайын деп жүр, кішкентай соның астына саламыз. Бұнда қазір әзірше 6 жұмыртқа, бір 2-3 күннен кейін 10-дай жететін шығар, сол кезде салып тастаймыз. Мына бізде марганцовка, жаңа тауықтардың жұмыртқасын слабый растворымен жуып алдық. Марганцовканы көп салмай тек түсін шығар шамалы. Сөйтіп жуып алдық, бұйырса жиналып жатыр тағы да жұмыртқалар. Бастырамыз соларды. Мен қазір үйден түсіріп тұрмын, терезеден дала шығуға желание жоқ. Егер де тауықтарға, әтештерге бөлек видео түсірсін десеңіздер, осы видеоның астына 40-лай жинап кетіңдер. Сол кезде келесі видеоны түсіремін. Ал өзіміне бірама тауық. Мына тауықтың аяғы жоқ не? Известного ногама қалай вообщем күс күс болып кеткен аяғы дейтін, аппақ болып. Соған енді солярка ма жоқ еді ба бірдеме жағу керек. Мынау бізде жас тауықтар туып жүрген. Бұйырса 40 лайк жиналғаннан кейін екен жатсыңыз. 40 лайк жиналғаннан кейін бұйырса келесі видео шығады тауықтар жайлы. Комментар жазып кетіңдер, тауықтар ма қаздар ма қайсысы көп қызықтырады, қандай ақпарат керек сондай жазып кетіңдер, не туралы деген сияқты ғой.
ойнап жүр бәрі. Жақсы достар, осымен видеоны аяқтайын. Тезірек қарғылай жатсаңдар, сосын келесі видео. Давайте.